қайсыдыр жылы белгілі бір раважланған мемлекетлердің премьер-министрінің хайелі бизнес-курсларға старт береді. Бұл бизнес-курсларға қатнаған сплермелер өзінің бизнесін еледе дұрыс жүргізу, мазмұнлы, табыслы жүргізу жолларын үйренер еді. Бірақ дегенменен сол мемлекеттегі айрым блогер-журналистлер, яғни шұқылаушы блогер-журналистлер, пайтақта гәп тарқатады, яғни бұл бизнес-курслардың хешқандай пайдасы жоқ. Ол жерге қатнағаның спенен елсат үйренбейсіз. Тек қана айрым сплермелер премьер-министрға жақылап алу үшін бұл курсларға қатна батыр деген надұрыс қате информацияларды елге тарқатып, хайп қылып өздеріне аудитория жинайды. Бұндай қиын, жалған, жала жабылған жағдайдан шық бету үшін әне сол бизнес-тренер төмендегіше іс тұтады, яғни метроға пұл төлемей түсіп кетеді. Әлбетте метро администрациясы қам ол жерде істейтіғын адамлар премьер-министр хаялын таныр еді. Оған жәрима салуға, оған не хаққыңыз бар деп айтуға тартынар, қысынар еді. Бірақ арадан азғантай уақыт өтіп, премьер-министр хаялы метро администрациясына келіп, өз айбына ықрар болады. Меған жәрима салың, мен қиялменен болып, аңламастан метроға пұл төлемей түсіп кетіппен деп, айланып келіп метро пұлын хамде жәримасын төлейді. Әне сол жерде пайда болған блогер-журналистлер елге бұл бизнес-тренер хаял қаттыға ынсаплы, дұрыс, күйеуінің хамелінен пайдаланбай тұғын хаял екенін көрсетіп қояды. Көрт бұрғаныңыздай, бизнеста пиарлар жүді күшілі ахиметке ие. Егер сіз пиарларды дұрыс жүргізе алсаңыз, сіздің бизнесіңіз еле де жақсы раважланып кетуі мүмкін. 23-24, 25-ші ноябр күллері мемлекетіміздің ең алды бірінші дәрежелі бизнес-консультантларының бірі Ибрахим Гулямов Нүкіс қаласында өз интенсив курсларын өтеді. 3 күн дауамында сіз бизнес иесінің трансформациясы, маркетинг стратегиясы, жұмысшыларды жұмысқа алу һәм оларменен істесу, һәм тағы басқа да бағдарларда өз курсларыменен бөліседі. Төмендегі номерлерге байланысып, сіз өзіңіздің орларыңызды белгілен, хамде сплермерлігіңізді еледе дұрыс мазмұнлы, табысла жүргізу жолларын аңлап алын. Видеоға лайк басамыз, сплермен достарымызға жіберіп қоямыз. Хаммеге қайырлы түн.